Майлғиян Маңғыстаудың мәртебелі тұрғындары мен меймандары, ассалаума ғалекім, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде мәміле хабары. Сәрсенбінің сәтті кешінде біз бүгін оқу жылына дайынбыз ба деген тақырыпты қозғаймыз студиямызға. Жауапты мамандар арнайы келіп отыр. Қош келдіңіздер. Енді санаулы күндерден кейін, бірінші қыркүйек жаңа оқу жылына мектеп оқушылары қадам басады. Ал оған дейін біздің дайындығымыз, білім жүйесінің дайындығы, ата-аналардың дайындығы, оқушылардың дайындығы қалай болмақ? Әңгімемізді бастамас бұрын арнайы дайындалған қысқаша бейнесюжет бар. Зер салыңыз. Жаңа оқу жылында облыстағы 139 білім ордасында 150 мыңнан астам оқушы оқиды, ал 19 мыңнан астам бүлдіршін бірінші сыныпқа қадам баспақ. Маңғыстау мектептерінде кезекші топтар ашылмайды. Бұл өңірдегі эпидахуалға байланысты қабылданған шешім. Айта кетейік, қыркүйек айында Мұнайлы ауданы Батыр ауылынан 960 орындық, Түпқараған ауданы Ақшұқырдан 600 орындық, Қарағай ауданы Жетібайдан 300 орындық мемлекеттік мектеп пен 3 жекеменшік мектеп пайдалануға беріледі. Алайда жаңа нысандарға оқушылар кештеу кіреді. Облыстың барлық оқушылары сабақ басталғанша компьютерлік құрылғылармен қамтылуы керек. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген. Оған 7000-ға жуық компьютер сатып алу жұмыстары жүріп жатыр. Мектептердегі бар компьютерлерді де біз оқушыларға үлестіріп беретін боламыз. Яғни осы менен біз толығы менен мектеп жаңағы мектептеріміздегі оқушыларды, мұғалімдерді компьютермен қамтамасыз етеміз. Енді бір 400-ге тарта компьютерлерді мына мектепке жол акциясы менен біздің өзіміздің кәсіпкерлеріміз бар, белсенді азаматтар бар, осылардың көмегімен қамтамасыз етеміз деп жоспарлап отырмыз. Қашықтан оқытуды сапалы жүргізу үшін интернет желісі де сай болуы тиіс. Өткен жылдың соңғы 90-дағы қателік қайталанбауы қажет. Қашықтан оқыту мәселесі, бұның барлығы туындап отырған мәселе, бұның барлығы уақытша. Бұның барлығы біздің балаларымыздың денсаулығы үшін, елдің амандығы үшін жасалынып жатырған шешімдер. Сондықтан енді мына 1990 аяқталып, елде барлық ахуал дұрысталатын болса, біз дәстүрлі оқуға көшетін боламыз. Ал интернеті жоқ Бекі мен Аққұдық ауылының оқушылары барлық санитарлық эпидемиологиялық шараларды сақтап, мектеп қабырғасында оқиды. Осылайша ғаламдық пандемия өңірдегі эпидахуалға байланысты бірінші қыркүйектегі мектеп табалдырығын енді аттайтын бүлдіршінден бастап барлық мектеп оқушылары қашықтан білім алуға мәжбүр. Гүлмира Қасымқызы, жаңағы сюжетте айтылған қос ауыл Бекі және Аққұдық ауылдары мектеп қабырғасына бұрынғыдай бара береді, бірақ санитарлық талаптарды қатаң сақтау керек. Дегенмен де ол мектептердегі сан талаптарды біз қалай қадағалай аламыз деген сұрақ туындайды. Жалпы біздің мектептеріміздегі жаңағы сюжетте өзіңіз көргендей барлық білім беру жүйесі, осы орта білім жүйесі қашықтан оқытылатын болады. Бірақ министрліктің берген ұсыныстары бар, әр облыс өзінің эпидемиологиялық жағдайына байланысты жұмыстарды ұйымдастыруға болады деген. Соның ішінде шағын жинақты мектептер бар, олар бізде Маңғыстау облысында 11 шағын жинақты мектеп бар. Соның ішінде тек қана осы екі мектеп дәстүрлі түрде оқытылатын болады, өйткені бұл екі елді мекенде интернет жылдамдығы өте төмен, яғни балаларға қашықтан оқытуға мүмкіндік жоқ. Ал барлық басқа жаңа бастауыш сыныптарға кезекші сыныптар ашуға да мүмкіндік беріп отыр, бірақ жаңа өзіміздің облыс басшысы айтып өткендей, сонымен қатар мына қоғамдық денсаулық сақтау департаменті қазір осы ситуацияға байланысты рұқсатын берген жоқ, сондықтан барлық оқушылар, бастаушы бар, кезекші сынып ашылмай, қашықтықтан оқытылатын болады. Жаңағы айтқан эпидемиологиялық барлық міндеттер, талаптар сақталатын болады. Өйткені осы өткен оқу жылы біткеннен кейін, тіпті осы кешегі наурыз айында осы пандемия басталғаннан кейін, жаңа оқу жылына дайындықта басталып кетті бірге. Осы уақыттардың ішінде барлық мектептерді санитайзерлермен қамтамасыз ету, кварцтар, тағы басқа санитарлық құралдармен қамтамасыз етуге
қаражаттар қарастырылып, осы қай уақытта да егер біз кірісетін болсақ дәстүрлі оқуға, соған дайын болуымыз керек. Яғни балалар міндетті түрде маскамен шығу керек. Өзіңіз білесіз, бізде мына пандемия жаңаша өмір сүруге, жаңаша бейімделуге, басқаша бейімделуге үйретті. Сондықтан бізде осы оқушылардың, мұғалімдердің арасында осы жұмыстар жүргізіп жатыр. Қысқасын айтқанда, жаңа оқу жылына Маңғыстау облысы 100% дайын деп айта аламыз ба? Дайын, бірақ біздің осы мына компьютерлік құрылғыларды жаңа айтылып өтті. Бізге біздің есебіміз бойынша 35 мыңдай компьютерлік құрылғы сатып алынуы тиіс, бірақ ол құрылғылардың барлығы мектептерге алдымен берілетін болады. Олардың барлығы мектептердің мүлкі. Бұның ішінде облыстық бюджеттен бөлінетіні бар, республикалық бюджеттерден бөлінетіндер бар. Бірақ олардың жаңағы белгілі бір құжаттардың осы жылдам шешуге де байланысты осы сентябрь 42 айының ортасына дейін де барып қалу ықтимал, өткені бұл компьютерлік құрылғылар мектепке алынады. Оның өзінің процедуралары бар. Ол мектептерден балаларға уақытша пайдалануға беріледі. Және ең алдымен аз қамтылған отбасылар қамтылатын болады. Аз қамтылған жетім осындай категорияларға ең алдымен берілетін болады. Сондықтан, яғни айтқыңыз келген бірінші 42-ден кейін де беріле береді дейсіз. Міндетті түрде, иә. Сондықтан қазір ата-аналарға айтқымыз келетіні, мүмкіндігінше балаларды компьютерлік құрылғылармен, оның ішінде компьютерлермен, ноутбуктармен, планшеттермен балаларды қамтамасыз етсе екен. Яғни міндетті түрде ол жаңағы жаңасын сатып алу емес, пайдаланбай тұрған немесе үйде бар компьютерлерді де пайдалануға болады. Осылай балаларды қолдап, біз түсінеміз, бұл өте күрделі жағдай, әсіресе бірінші сыныптың оқушыларына. Ол сыныптастарын көру керек, ол мұғаліммен кездесу керек, бұл жерде бір-бірімен байланыс болу керек, психологиялық тұрғыда байланыс жүру керек. Бірақ енді қазіргі жағдай бізге осындай шешімді, осындай шешімге келуге мәжбүрлі отыр, сондықтан ата-аналар өздерінің балаларын қолдап, көмектесулерін сұраймыз. Сондықтан енді жоғарыда аталған екі ауыл, интернет жылдамдығы төмен деген ауылдан бөлек, өзге шалғайда жатқан ауылдардағы интернет желісі жылдам деп айта аламыз ба? Жоқ, біздің облысымызда, біздің облысымызда 18 елді мекен бар. Осы интернет жылдамдығы өте төмен. Осы екі ауылдан басқа сол өткен оқу жылы аяқталғаннан кейін мына елді мекендердің әкімдері, аудан әкімдері, облыс әкімдігі, сонымен қатар құзырлы мемлекеттік басқармалар барлығы бірігіп осы компаниялармен, интернет тарту компаниялармен жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде өзімізге, бәрімізге де белгілі Қазақтелеком, Транстелеком, Самғаутелеком, Састелеком, Бекада, көптеген компаниялар қазір спутниктер орнатып жатыр, сонымен қатар талшықты байланыс желісін жүргізіп жатыр. Яғни осы жұмыстар қазір күнделікті күн тәртібінде жүр, және жан жақты бақылауда күнделікті әлде жасалып жатыр. Сондықтан бұл жаңағы уақыт керек болған, бірақ дегенмен де осы жаз бойы осы жұмыстар жүргізілді. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Сондай ақ тақырыбымызға орай студиямызға білім саласының ардагері ғалым Дүйсенбаев Баймұхамбет ағамызды шақырған едік. Баймұхамбет Мәдиұлы, енді қашықтан білім алуға Қазақстандағы оқушылар өткен оқу маусымының соңғы 90-да дайындалып үлгерді десек те, министрліктің көңілінен шықпады, дайын емес екенімізді мәлімдеді. Енді бірінші 42-ке санаулы күн қалдаға, қашықтан білім алсақ, біздің келешек еліміздің болашағы жастар ғой, сол жастарға бұл білім қаншалықты дұрыс жетеді деп ойлайсыз? Енді шынын айту керек, бұл жалпы біздің елімізге емес, әлемге түсіп тұрған зауал. Сондықтан бұл шынымен болып тұрған зауал, басыңа жағдай солай түссе, одан шығу керек. Шынын айтқанда қашықтан оқыту ол бір біздің мәжбір болып отырған жағдайымыз. Оны ешкімде мынау керемет оқудың әдісі деп айта алмайды. Ал оның үстіне жаңа өзіңіз айтқан, қайта-қайта оны қайталап керек емес. Мысалы оған біз қай жағынан да дайын болмай шықтық қой. Техникалық жағынан да, әдістемелік жағынан да, немесе ата-аналар жағынан да, тіпті балалардың өзі де деген сияқты.
Мысалы, мен былай ойлайм. Негізінде осы мәселе төрт тарапты қаралу керек деп ойлаймын. Мүмкін одан да көп шығар, біреу айтса. Ең әуелі бұл бала. Екінші баланың ата-анасы. Үшінші мектептің өкілі ол мұғалім. Төртінші ол билік. Әркім өзінің шаруасын жасау керек. Ол оңай емес. Мысалы, билік айтып тұрмыз ғой жаңа. Бәлен жасап атыр, түген жасап атыр. Міне жақсы екен. 18-нің екеуі дайын болмады. Ол болашақта да, жақын болашақта да дайын болмайды шығар. Ал бірағанда қалғанында бала қанша? Ол көп болмас. Біздің елдегі бала, аймақтағы бала 150 мың болса, мүмкін ол 18 ауылдағы бала ол 15 мыңға жетпейді. 15 мыңға. Ол 10%-ын ұстамайды. Бірағанда 10% баланы көзді жұмып қойу керек деген сөз емес қой. Бір сөзбен айтқанда, біз әркім, жаңағы айтқан, өзінің шаруасын жасау керек. Бала үйретілу керек. Бала дейтінінде ол өз бетінше жұмысқа үйретілмеген ғой көп жағдайда. Әрине, бұл әдіс өз бетінше жұмысқа үйретілген, үйінде ата-анасы үнемі қарауда тұрған балаға ол болады. Мұғалімге де оңай емес. Аз ғана уақыттың ішінде анау видео сабақты жасап, ол видео сабақта негізгі кілтті мәселелерді беру ол оңай емес. Әсіресе кейбір пәннен оңай емес. Оны пән мұғалімдері әркім пәндердің сипатына байланысты оны білет, оны айта жатар. Енді биліктің жағдайында да жаңаға айтқан, бұл өзі бір әлге жұрт жет ағайынды делінеді ғой. Экономика тоқтап тұр. Бюджет қиындау. Алайын десең ала алмайсың. Не істеу керек екенін білет, бірақ қол қысқа болып тұрған болу керек. Сондықтан бұл бәрімізге де жаңа айтқан. Билікке де, мектепке де, ата-анаға да сәйкес баланы жабдықтаудың, қамтамасыз етудің талаптарын күн тәртібіне қойып тұр. Соны егер біз жақсылап шешетін болсақ, соны жөнді осы мәселені қарай алатын болсақ, онда біз жақсы шыға аламыз. Бірақ бәрібір бұл дәстүрлі оқытудың деңгейіне біз жете алмаймыз. Оның нәтижесін ала алмаймыз. Себебі адам өзінің жасалысында ол білмеймін неше процент екенін. Көп болса бір 5-10% қана ол өз бетінше жұмыс жасауға дайын. Ал қалған адам дайын емес. Сондықтан әрине нәтиже төмен болады. Бірақ мынау эфирді пайдаланып айтайын дегенім, әсіресе ата-аналар, бала өздеріңіздікі ғой, бала өзіміздікі ғой. Сондықтан бұл балаға біз білімді бере алатын болсақ, ол біздің болашағымыз. Ал енді мұғалімге мына билікке айтатынымыз, әлгі абайда жақсы сөз бар, пайда ойлама, ар ойла деген. Бұл әркім өзінің ары үшін, намысы үшін, елдің болашағы үшін, бұл үлкен сөз емес, бұл шынымен солай болу керек. Егер әркім өзінің отырған жерінде жөнді жұмысты жауапты істесе, онда белгілі дәрежеде бұл мәселені шешеміз. Енді аға, жоғарыда аталған екі бірдей ауылдан бөлек интернеттің төменділігі бар, жылдамдығы бар. Енді Шалғайдағы ағайындарыңыздың немерелері, ұл-қыздары. Енді интернеттің барлық ауылдарда бірдей 100% жақсы жылдамдықта ұстайды деп айта алмаймыз. Ол жақтағы келешектерімізді қайтеміз? Енді қаланың балдарын есептемегенде. Енді келешек дейтін, әрине ол басқаша әдіс жоқ қой. Қашықтан оқытудан басқаша, мынандай эпид жағдайда бізде әдіс жоқ. Әрине, мен ойлап едім енді, біз Маңғыстаудың соңғы эпид жағдай қиын болғандықтан рұқсат етпей отырған болу керек. Одан басқа мектептің ауданы үлкен ғой, площ үлкен ғой мектептің аудан үлкен ғой. Әрине, әлеуметтік арақашықты сақтап, мысалы, үлкен-үлкен кластар бар ғой. Соған жіберуге болар еді ғой. Мысалы, әрине, 40 минут емес, мүмкін 20 минут. Ой, көзбен көріп, құлақпен естіп, қолмен жаңағы нұсқап, оқытқанға не жетсін. Әрине.
Гүлмира ханым, эпид жағдай 42-ке дейін тұрақталды дейік мәселе. Білім жүйесі өзгеру мүмкін бе? Әрине, егер жақсы ағай айтып кетті, ағайдың сөзіне бәріне қосылам. Өйткені жаңа айтып отырған дәстүрлі оқу міндетті түрде. Одан жаңа білім сапасы деген мәселе бар. Ара жағына келгенде бүкіл тұтас ұрпақтың мәселесі, білімінің мәселесі деген. Оның барлығында біз жағдайды түсініп біліп отырмыз. Бірақ жаңағы айтқан аумақтар да бар мектептердің ішінде. Бірақ бүгін ғана біз осы ата-аналармен кездестік осы мәселе бойынша. Және қалалық қоғамдық денсаулықты қамтамасыз ету департамент басқармасының басшылығымен де осы кездесіп сөйлестік. Сонда бұл сұрақты соларға қойған дұрыс шығар деп ойлаймын, себебі мамандар ретінде. Қазір енді мына карантиндің жағдайын төмендетті, азайтты, бірақ ситуацияға қараймыз деп отыр. Егер эпидемиологиялық ситуацияда өсім болмаса, я тұрақталса, онда біз осы мектептерде бастауыштарда кезекші сыныптарды ашуға рұқсат береміз деп отыр. Жағдай бұл жерде тағы да қайталап айтайық. Балалардың қауіпсіздігі ең бірінші. Және осы күз айларында денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше күз айларында балалардың арасында тұмау ауруы белең алуы жыл сайынғы бұл жағдай. Жыл сайынғы жағдай қайталанатын. Сондықтан қазіргі мына коронавирустың инфекциясының басқа бір жағдайлары болып кете ме, ол зерттелмеген вирус болғандықтан, бір нақты зерттеулер болмағандықтан осындай шешімге келіп отыр. Сондықтан бұл сұрақты енді осы сәске, енді бұрынғыша атауы сәске қойған дұрыс. Енді Гүлмира ханым, тағы бір сауал, қысқаша жауап берсеңіз, енді жаңа оқу жылына қандай платформалар, қандай бағдарламалар әзірленіп жатыр? Жалпы біздің Маңғыстау облысының мектептері мектеп.edu.kz деген электрондық журналды пайдаланып келе жатыр бірнеше жылдан бері. Осы электрондық журналда бүкіл балалардың мәліметтері, бағалары, ата-аналардың мәліметтері кәдімгідей бұрынғы қағаз журнал электронды журналға көшірілген. Осы қашықтан оқытуға көшкеннен бастап, біз кеше 4-90-да жаңа функционал қосылды ішінде. Бұл оқушы мен мұғалімнің, мұғалім мен ата-ананың арасындағы байланыс жасау. Яғни барлық мұғалімдер сабақтарын, сабақтың жоспарларын қолданылатын басқа да платформаларда сабақ жоспарларын түгел сол мектеп.edu платформасына салады. Оқушы сол жерден оны қарай алады. Және мұғалім баланың қараған қарамағанын, қанша рет кіргенін, қанша рет ашып оқығанын бақылай алады. Яғни бұл жерде баланың белсенділігі де бақыланады. Сонымен қатар ата-аналарға қандай да бір жаңағы месседждер жазуға болады. Ата-ана кері байланыс жасай алады. Сонымен қатар тағы да осы жаздың уақытында қосқаны бұл видеоконференция байланыс. Яғни 50 балаға дейін бір мезгілде осы платформаның ішінде видео байланыс арқылы балалармен сабақ өткізуге де мүмкіндігі бар. Әрине, бұл қосымша серверді қажет етеді, сондықтан біз осы қосымша серверге сатып алуға ақша қойып, қазір сатып алу жұмыстарын ұйымдастырып жатырмыз. Жақсы, енді осы орайда тәжірибелі алдыңғы қатардағы мектептердің бірін білесіздер, Назарбаев зияткерлік мектебі. Осы орайда осы аталмыш мектептің 20 жылдық тәжірибесі бар оқытушысынан қашықтан оқытудың ұстаздарға оның үшін оңтайлы тұсын, кәделі кеңесін айтқан еді. Ендеше экранға сер салайық, көріп алайық. Қазіргі кезде көптеген мүмкіндіктер бар. Оларда Google платформада, Teams платформасында, Microsoft Teams платформасында, сондай-ақ Zoom платформасын қолданып оқытып жүр. Ал оларда оқушыларға түсінікті немесе оқушыларға көп мағлұматтар беретін болсақ, беруді мақсат етсеңіз, ол жағдайда мысалға әртүрлі облакылар бар. Яғни оқу материалдарын жүктеп қоятын, мысалға біз өзіміздің тәжірибемізде қолданып жүрген Edmodo платформасын айтуға болады. Оған мысалға оқушыға қажетті барлық материалды салып қоя аласыз. Ол сіздің ешқандай жаңағы компьютеріңіздің немесе ұялы телефоныңыздың несін жадысын толтырмайды. Яғни біздер оқушыларға неғұрлым ресурстармен көбірек қамтамасыз ететін болсақ, яғни ол бізде қашықтан оқытудың тиімділігін арттыра түседі деген ойдамын. Ұсынысқа қалай қарайсыз? Міндетті түрде біз осы Google Forms, EduPage платформасын, BilimLand, Darn Online,
көптеген платформаларды қазір мұғалімдерімізге ұсынып, осы тамыздың басынан бері мұғалімдеріміз біздің демалыстан шықты. Содан бері барлығын курстарға қатыстырып жатырмыз. Яғни, қашықтан оқытуда қандай платформаларды пайдалану керек, қалай пайдалану керек, ата-аналарды қалай үйрету керек, балаларды қалай үйрету керек. Яғни, жаңағы әріптесіміздің айтып отырған платформалармен қосып, басқа да қазір енді өздері таңдау үстінде қазір неше түрлі платформаларды пайдалануға болады. Бұл мұғалімнің өзінің шеберлігіне және білімділігіне байланысты. Оңтайлы қолдануына байланысты. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Енді сондай-ақ студиямызға қоғамның белсендісі, ата-ана Алмагүл Бөкенбаева ханымда арнай қатысып тұр. Алмагүл Қуандыққызы, 42-тің біріне санаулы күн қалды, енді жоғарыда айтып жатырмыз. Мектеп оқитын қанша ұлыңыз бар? Қазіргі таңда бір қызым. Бір қызыңыз бар. Енді қызыңыздан бөлек сіздің дайындығыңыз қалай алдымен? Ата-аналарға үлкен бір жауапкершілік жүктеледі енді. Біріншіден рахмет. Осы халықтың осындай күрделі тақырыбын арқалап мен осы студияға арнайы шақырып отырғаныңызға, сіздердің барлықтарыңызға қош көрдік деймін. Әрине, барлықтарыңызбен келсем. Өте қиын жағдай, ол өзіміздің қолымыздан жасап алған нәрсе емес. Қаншама шығын шығып атыр дегенмен де менің бір ғана Аллаға шүкір, қазіргі таңда айтып отырмын, ол бір ғана қызым бар еді. Ол баламның дайындығы, демек, жақсы дейік. Да? Интернет орнатылған, ноутбугі бар дейік. Бірақ менің қызымның қазіргі таңда көзінің кішкене ақауы бар. Ол балама компьютердің алдында көп отыруға рұқсат жоқ. Және де сондай ата-аналар, мен қазір жалғыз өзімнің әдеттегідей күнде осы бір мәселені талқылауға келеміз қой, бүкіл жаңағы қалалық осы тұрғындардың мәселесін. Біреу айтып жатыр, менен көмек сұраған еді, менің 4 балам бар дейді. Мен сіз, Гүлмира ханым, сізге сұрақ қойғым келеді. Жаңа айтып жатырсыз, бізге тек қана осы 7000-дай біздің есебіміз бойынша ноутбук қажет екен, немесе жаңа осыншама оқушы бар екен, кәсіпкерлер көмектеседі, қолдайды. Сұраққа жауап алғысы келеді ата-ана да, мысалы. 4 оқушысы бар, 5 оқушысы бар ата-ана ноутбукты, сіздер ол кісіге, ол көп балалы ана, сіз 5 ноутбук беруге дайынсыз ба? Сұрағыңызға рахмет. Жалпы біз осы мониторинг жасаған уақытта, талдау жасаған кезде 49 мың оқушыға, 49 мыңнан астам оқушыға компьютер қажет, компьютерлік құрылғы қажет деп есеп жүргіздік. Ол отбасына шаққанда 21 мың отбасы болып шықты. Және сіз дұрыс айтасыз, отбасында қанша бала бар, біз сонда есептеген біз. Тіпті бір отбасыда 8 оқушыға дейін оқушысы бар, отбасылар бар екен. Әрине ол өте бізді қуантады, өйткені бұл демографиялық жағдайымыз артып келе жатыр. Тағы да басқа жаңағы экономикалық, әлеуметтік жағынан алып қарағанда бұл өте қуантады жағдай. Сол жаңа есебін шығарған уақытта біз мысалы, 3 балаға дейін, мысалы, 3 баладан 5 балаға дейін 2 компьютер, да? Егер отбасында болса, 8 балаға дейін болатын болса, онда 3 компьютер деп есептедік. Қазір мына мектептердегі бар 4850 компьютеріміз бар, оны таратамыз. Сонымен қоса жаңа 8000-ды осы облыстық бюджеттен, қалған 22541-ын республикалық бюджеттен қаралып жатырмыз. Бірақ бұлардың барлығы 1-ші қыркүйекке дейін келіп бола қоймайды. Мана мен себептерін айттым соның. Сондықтан қазір әрбір сынып жетекшісі оқушылармен жұмыс жасау, ата-аналармен жұмыс жасау отыр. Сондықтан осы құрылғылармен балаларды қамтамасыз етеміз деп ойлаймыз. Бірақ қалып қалуы да ықтимал. Бұл 49 мың азаю да ықтимал, көбею де ықтимал. Өйткені үйінде жағдайы бар отбасыларда, мысалы, бізге де керек деп айтқан мүмкіндікте, мүмкін ондай жағдайлар. Сондықтан біз қазір осы әрбір білім бөлімдерімен, әрбір директор, мектеп директорларымен, мектеп басшылығымен, осы олар сәйкесінше сынып жетекшілерімен жұмыс жасау отыр. Әлеуметтік педагогтар барлығы. Енді ата-аналар тек күту керек. Ата-аналар күту керек, яғни мүмкіндіктері болған жағдайда, өз беттерін жалу керек, алып беруге де болады. Жаңа сайты отырса, мүмкіндігім бар деп. Жаңа, мен айта кетейін, бір жалғыз басты ана, да? Жалғыз басты ана айтып жатыр. Мен осы карантиннің салдарынан жұмыссыз қалдым. Жаңа, жұмысым сол неге категорияға түсті, сондықтан біздің мекемеміз жабылды. Енді қазіргі таңда ашылып, мен жұмысқа шығып жатырмын дейді. Мен 3 баламды
қосып, өзімнің апамның баласы бар, тағы да үш бала, со алты бала, және тағы да бір танысымыздың екі баласы келеді, сегіз балаға біз ойлап отырмыз дейді. Сол сегіз баланы бір пәтерге, біздің пәтерге немесе апамның пәтеріне апарып, қасына жаңағы педагогикалық білімі бар, ұстазды жалға алып, біз өзіміз жұмысқа шығамыз дейді, 8-9-10 бала бір пәтерде оқытылады дейді. Ал сіз оған қалай қарайсыз? Ол ата-аналар өздері ұйымдасып, шарасыз болғандықтан сондай шешімге келіп отыр. Енді, бұл жерде әртүрлі мана айттық қой, шектеулер бар, мүмкін әркім енді жұмыстамыз деп айтады, оның барлығы түсінікті, оның барлығында білеміз. Ағайды айтып кетті ғой, елдің басына түскен бұл қазір, бұла қарауытсаңыз қауіпті, кеше шілденің бақытында қаншама адам нан айырып қалдық, қаншама жақынымыздан айырып қалдық бұла қарау отырсаңыз. Сондықтан әртүрлі жағдайлар бар, енді бұл жерде мүмкіндігінше, мысалы, егер қажет болатын болса, онда өзінің сынып жетекшісімен, өзінің мектеп директоріне шығып, сөйлесуге жағдайын айтуға болады. Сол уақытта, мысалы, мұғаліммен, әрине, мұғалімді де бұл жерде тек қана баланың қауіпсіздігі емес, мұғалімнің де қауіпсіздігі. Өзіңіз білесіз, карантиннің кезінде шектеулер қойылып отырып, адамдардың бір-бірімен бірігіп жүруіне деген сияқты. Тіпті бір-бірінің ағайындарының үйіне қазір баратындай мүмкіндік жоқ, өйткені шындығында келгенде біз бәріміз қорқып қалдық қазір. Мен осы қиын жағдайды қазір түсіну керек деп ойлаймын да. Сондықтан мүмкіндігінше осы уақытша қабылданған шешім деп қабылдайық. Сосын егер бізге сосындай рұқсат беретін болса, мынаға құзырлы органдар, онда біз бастауыш сыныпты ашатын боламыз. Жақсы. Бұл жерде енді мен кешірім өтінемін, жаңа уақытты көп алып жатқан болармын. Кеше Светлана ханымның эфирін көрдік, барлықтарыңыз көрген боларсыздар. Халықта неге-неге деген сұрақ көп. Неге былай болып жатыр, неге былай болып жатыр? Халық ешбіреуіне дұрыс нақты жауап алмады. Сондықтан қазір мен сол сұрақтарды сізге қойып жатырмын да, неге былай, неге былай. Ал 10 бала, 15 бала жаңағы бір пәтерде оқып дейік та, ол бір целый класс, бір аудиторияда отырған бала. Сондықтан бірінші сыныптың балдарына енді өте обал болып тұр, өте қиын болып тұр. Оның барлығын жаңағы. Мен жерде жаңағы мен ойлаған едім, санитарлық органдардың бір өкілі келетін шығар деп та, нақты жауап, нақты сұраққа нақты жауап алғысы келіп отыр халық. Мысалы, ертең ол бала бұл сыныпта оқыды ма, немесе үйде оқыды ма, 15 бала жиналып, бір ұстаз оларға ананың қасына барып бір үйретіп, мынаның қасына бір үйретіп, ол да дәл солай ауырып қалуы мүмкін. Оған кепілдік жоқ. Сосын, бірінші сыныптар, ол мәдениет. Ең алғашында тұрған ол мәдениет. Бала таңертең сабаққа киініп барып, беті қолын жуып, оянып деген сияқты, ол мәдениетті. Баланы бірінші сыныптан бастап, соған үйретуіміз керек. Сондықтан жаңа ағамыз айтып кетті ғой, лағатты ұстазымыз бар екен. Мына ара қашықтықты сақтап, қолдан келгенше, сіз болып, біз болып, біз енді қазір кішкене пікірталас туып тұр, қарсыластық білдіріп тұр, бірақ бір кішкене ғана шешімін тым болмаса, со бірінші сыныптың оқушыларына бір жағдай жасау керек деп ойлаймын. Ара қашықтықты сақтап. Бұл шешімді енді құзырлы органдар қабылдау керек. Енді Рыскүл Жұмажанқызы, хабар басталғалы біраз уақыт өтті, енді өзге де спикерлердің әңгімесін тыңдап отырсыз, енді Алмагүл ханым сияқты ата-аналардың көкейінде осындай көптеген сауалдар бар. Енді тікелей министрліктің тапсырмасымен өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығына мынау ата-аналармен түсінік жұмыстарын жүргізуді міндеттеді. Енді ата-аналарға қалай түсіндіреміз, қысқаша айтсаңыз? Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі білім алушылар мен тәрбиеленушілердің, педагогтердің, білім ұйымдарының, өзге қызметкерлерінің өмірін және денсаулығын сақтау, коронавирустық инфекцияның таралуының алдын алу мақсатында жаңа оқу жылында қашықтан оқыту форматында жүргізу жоспарлап отыр. Енді осы қашықтан оқытуды ұйымдастыру тек қана мұғалімге байланысты емес. Қашықтан оқыту өз деңгейінде ұйымдастыру үшін ата-аналар да бұл жөнінде хабардар болу керек. Сондықтан біздің министерствоның тапсырысымен біз өрлеу біліктілік арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамы Маңғыстау облысы бойынша педагог қызметкерлердің біліктілік арттыру институты вебинар өткіздік. Енді сол жаңағы осы қашықтан оқытуды ұйымдастыруда сүйемелдеу керек негізгі тұлғалардың бірі ұстаздар, ата-аналар болғандықтан мен бүгін ата-аналарға осы сәтті пайдаланып ата-аналарға жаңа қашықтан оқыту кезінде оқушының жұмысын қалай ұйымдастыру керек сол жөнінде қысқаша айтып өтейін.
Бірінші, мысалы, жаңа, орын дайындау керек қой, жақсы. Онымен айналысып жатқан әдейі құзыретті орындар бар. Мысалы, қаржы бөлініп жатыр, ұйымдастырып жатыр. Ең сол жағдайда ата-ананың ең қарапайым жасайтын жұмыстары не істеу керек? Бірінші, баланың жұмыс орын дайындау керек. Баланың столы, несі жаңағы, табиғи жарыққа жақын болу керек деген сияқты өзінің жағдайлары бар. Егер табиғи жарық болмаса, ол жарық жаңа клавиатураның үстіне түсу керек деген сияқты. Бірінші, баланың жұмыс орнын дұрыс ұйымдастыру керек. Екінші, баланы жаңағы ненің алдында, экранның алдында бала үйгеймен отырмау керек. Я у нас их тайтинг ими отрмал говорю. Был баланын жумшасау на кидир гельтерит устаздын жалпы барлык жанардай ахуалда калтастырушун бала турс кими отру говорю. Кем савак какиетин сиякт мабр кадынга мединет кими отру. Мектеп формасы. Үшүнчү мектеп формасы миндет тимис тилатыр го. Неде болсо бир мединет кими отру говорю. Их тайтинг ими халат пи отру миндет тимис. Үшүнчү бала жаңа сабақ оқитын бөлмеден артық заттар алып тасталу керек. Мысалы, не зат? Жаңа нелер сотка, баланы нететін, баланы алаңдататын заттар алып тастау керек, да? Сосын сонымен бірге күнді жоспарлауға балаға көмектесу керек. Бұл ерекше жағдай. Бұрынғыдай бала үйде отырған жоқ. Ерекше жағдай болып жатыр. Сондықтан ата-ана сабақ кестесін жасауға балаға көмектесу керек. Бала таңертең ерте тұрып, бұрында тұрады ғой, сол сияқты уақытымен сабаққа бару. Жаңағы мысалы, әр сабақтан кейін балаға үзіліс жасау, осылардың барлығын дұрыс ұйымдастыру керек. Әр сабақтан кейін, мысалы, бір, бастауыш класта, мысалы, 10 минуттан аспау керек сабақ, бірінші, екінші класта, үшінші, бесінші кластарда, мысалы, 15 минут деген сияқты өзінің әр баланың жас ерекшелігіне байланысты уақыттары бар, да, ненің, үзілістің. Сол үзілістерді сақтауға ата-ана қадағалау керек. Бұрын мектепте мұғалім қадағалайтын еді, енді ата-анаға үлкен жауапкершілік артылады бұл жерде. Сондықтан осының барлығын мұғалім ата-ана дұрыс ұйымдастыру керек. Сонымен бірге, ата-аналарға тағы бір қойылатын талаптар, бірінші, ата-аналар ең алдымен тыныштықты сақтау керек. Байсалды ата-ана, байсалды бала. Егер бала ата-ана айтса, бұның қажет жоқ деп айтатын болса, бала да солай айтады. Сондықтан ата-ана бірінші байсалды болып. Мына жағдайда жаңа аға айтып отыр, бұл дейтін әлемдік зауал. Бұдан біз, бұдан шығудың жолы тек қана осылай оқыту. Сондықтан тіпті осы қиын жағдайдың өзін, осыны уақытша қолайсыздығы ретінде емес, IT саласында ашылатын мүмкіндіктер, жаңа дағдыларды игеру мүмкіндігі ретінде қарастыру керек. Жақсы, сөзіңізді бөлейін, кешірім сұраймын, хабарласқан көрермен бар екен, ұялы байланыспен. Тікелей эфирге қосайықшы, хабарымыздың аяқталуына санаулы минуттар қалыпты. Қысқаша айтсаңыз, кеш жарық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен маңғыстау бетіне тұратын ерім ғой, көп бала анамын. Интернет сатылған жоқ қой, да жағдайым жетпей жатыр соған. Компьютер жоқ үйде, балдарым бар оқитын, төрт балам. Жақсы. Екеуі колледж, екеуі мектеп оқиды. Жақсы, рахмет. Мұнайлы ауданының тұрғыны. Иә, міндетті түрде өзінің мектебіне хабарласу керек. Өзінің сынып жетекшісіне, өзінің немесе мектептің басшысына. Жауабын сол жерден алады. Иә, жауабын сол жерден алады, жағдайын айтып, жаңағы құрылғымен қамтамасыз етіледі. Жақсы. Өткүл ханым, тағы да бар ма? Интернет жағдайы болса да айту керек. Қысқаша. Так, сонымен бұл енді жаңа құзыреттіліктерді қалыптастырады ата-ананың бойында да. Мысалы, ата-ана жаңа дағдыларды қалыптастырады. Бұрын ол интернет туралы білмейтін болса, я болмаса жаңағы айтып отқан білім платформаларын білмейтін болса, олармен танысу керек. Тура келеді танысуға. Себебі мұғалімнің әлі жетпейді. Оған ата-ана сүйемелдеу керек, көмектесу керек. Сондықтан ата-ана жаңа құзыреттіліктерді меңгеруі тиісті. Түсінікті. Енді біз қала көшелеріне шығып, дәл осы тақырыпты ортаға тастап, ата-аналарға осы сауалды қойған едік. Қашықтан оқытуға олар қаншалықты дайын, жауабын бірге білейік, экранға зер салыңыз. Онлайн сабаққа енді өткенде карантиннен бері енді үйреніп қалдық, оқытамыз деген өзіміз ниеттеміз, енді оқытамыз, қасымызда болғаны да жақсы. Енді мына ауру дейтін қанша дегенменен індет деген қорқып жатырық бәрімізде енді. Балаларымызға жоқ кетпесін деп. Бұрында үшінші сынып оқи, екінші сынып бітіргенде жылдың аяғы болғасын көп қиындық көрген жоқпыз. Енді ана бірінші сыныпқа баратын баламыз кішіне қиындау деп ойлаймыз. Енді онлайнмен оқыған қиындау дейміз жалпы. Бірақ балаларымыз білімді болу үшін енді ата-аналар қадағалау керек деп ойлаймын өзіміз. Немерем бар, ол КТЛ-ді оқиды, бірақ дистанцион оқыған жақтыртып отырған жоқ. Қазіргі заманға енді ол дистанционы рас уже карантин болатқанына қарағанда ол енді керек нәрсе шығар. Білім алмау да мүмкін енді ондай ол балаға байланысты. Алғысы келетін бала қай жерден де білімді ала береді ол.
Ана жерде больше коллектив керек оларға. Мектепте оқыған жақсы өт балдарым. Үш балам оқиды мені. То білмеймін, мектеп осы компьютер береді дейді. Үйренді енді біздер. Компьютерде жаңағы жағдай жоқтар береді. Алады жетім жан-жағының бар. Сонда жетімдерге положенда, мына көп бала семьяларға неге положен емес деп ойлаймын. Алған жоқсыз ба компьютер? Жоқ, ондай біз әзір алған жоқпыз. Әлі бермей тұр. Мен шетпеде тұрамын өзім. Қазір енді хабарымыздың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Жоғарыдағы сауалға жалпы хабар түйіндеуге уақыт беріледі. Оған дейін ұсыныс хат WhatsApp желісіне. Өткен оқу жылының 4-90-да онлайн жүйесімен оқыдық. Күтпеген оқиға еді. Әлемде болмаған кеселге қарсы білім жүйесі амалын тапты. Әбден риза болдық. Оқиға өлім мен өмірдің арасындағы жанталас болды. Қапелімде не істер екенбіз деп қиналдық. Ұстаздарға алғысым шексіз. Әрине, ұйымдастырып жатқан жүйеге әзірге онлайнмен оқуды жалғастыра беру керек. Ертеде малшы балаларды 90-дап сабақ қалдыратын самдағы оқушылар 2-3 ай кешігіп көлік қатынасы болғанда ғана келетін. Ол заман кетті ғой, ал мына жасап жатқан тірлік амалдың жоқтығынан шыдау керек ағайындар. Енді ұсыныс. Жұртшылық білім жүйесінің нұсқауына сәйкес бір кісідей жұмылып басымызды біріктірейік, бір-бірімізге қол ұшын берейік. Жергілікті жерде әрбір пән бойынша чат тарашайық, оған ұстаздар үн қоссын, балалармен бірге оқып отырған ата-аналар түсінбеген сұрақтарын қойсын, ардагер ұстаздар да атсалысуы дұрыс болар еді. Кейде кітап тілі ауырлау, ондайда қарапайым тілмен түсінік берейік, әрі жас ұстаздарға көмек болсын. Құрметпен Ордалы Қосай ағамыз ұсынсын жеткізді. Олай болса, құрметті студия қонақтары, енді уақыттың тығыздығына байланысты әлде де біраз сауалдар бар еді. Дегенмен де түйіндейік. Аға, енді хабар түйіндей келе, өзіңіз 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін айтсаңыз. Енді мереке үлкен рахмет. Бұл шынын айту керек, халық біліп жатыр дегенменен шынымен алғанда осыдан қалай шығуды әр адам біліп жатқан жоқ қой. Оның ішінде әрине мектептің мұғалімі немесе басшылық біліп тұр. Ал енді ата-ана, бала шын мәнінде солардың санасына әлі де болса бұл өзінің деңгейінде жетіп тұрған жоқ. Бұл ата-анадан әсіресе бұл жаңа талап, жаңа деңгейге шығуды талап етіп тұр. Ата-ана жұмыста жасап тіршілікті ұйымдастыру керек. Ата-ана бұрынғы мектептің функциясын да атқару керек. Бұл ата-анаға аса қиын. Бірақ ол бала ол ата-ананікі. Сондықтан басқа түскен жағдайдан енді бұл ұзаққа созылмас деп біз ойлаймыз. Сондықтан әсіресе мына құрметті ата-аналар, бала өзіміздікі болғаннан кейін өзіміздің міндетімізді басқаға жүктемей, әрине мұғалім де көмектеседі. Мұғалім де көмектеседі. Қажет болатын болса жаңағы мына Ордалы ағамыздың айтып тұрған ұсынысына сәйкес бұған ата-ананың тарапынан тікелей сұраныс болатын болса, мен мұғалімдер де басқа жаны ашитын білікті азаматтар да сізде дайынсыз. Дайын біз деп айта аламын. Сондықтан мына балаларын әсіресе жаңа мінекей Рысқұл қарындасымыз айтып кетті ғой, баланы мәдениетке, оқу тәрбиесіне дайындау керек. Жалпы талапты орындаған адам ғана ұтады ғой өмірде. Сондықтан бала талаптың үдесінен шығу керек. Соны ата-ана балаға үйрету керек. Жақсы. Алмагүл ханым, қысқаша. Қазір біздің осы жерде жиналып тұрғанымыздың барлық түпкі мақсаты халықты шулату емес, халықты сабырға шақыру, дұрыстап жеткізу, түсіндіру мақсаты деп білемін. Сондықтан енді бұл індеттен аман есен шығайық, балаларымыз бұрынғы қалпына, бұрынғы оқу орындарына оралсын деп тілейміз. Барлықтарыңызға, атсалысқандарыңызға мың алғыс білдіремін. Менің бір ғана соңғы сұрағым қалып тұр Гүлмира ханымға. Мана өзіңіз айтып кеттіңіз, ноутбуктар мектептің өзінің жаңа жеке меншігінде болады. Ал аналар сұрап жатыр, егерде ноутбуктар бұзылып қалған жағдайда ол қалай шешім табады? Жақсы, осы сауалға қысқа жауап беріңіз, түйіндейік ары қарай. Әрине, бұны күтіп ұстауға тиісті. Қанша деген үкіметтің мүлкі болғаннан кейін оның жаңа есебі бар. Сондықтан енді әртүрлі де жағдайлар болады, ол жағдайлар жеке қаралатын болады. Бірақ күтіп ұстау керек деп ойлаймын. Жақсы. Түйіндейік, тағы да алып қосарыңыз болса жаңа жүйеге. Рахмет. Біз осы жаңа оқу жылына дайындық мәселесін талқыға салып, қазір қоғамға, жұртшылыққа жеткізіп жатырмыз. Енді ата-аналарға әрине бұрынғы өзінің ыңғайлы жұмыс күнінен кішкене жұмысын басқаша жоспарлау керек, басқа жүйеге үйрену керек болатын болады. Яғни баланың да күн тәртібі, ата-ананың да күн тәртібі өзгереді деп ойлаймын.
сондықтан жаңа бұлар бұл бір жағынан жаңа мүмкіндік деп те қарау керек. Жаңа ордалағай жақсы айтып кетті, мен ағайды да айтып кету керек, қаншама жаңағы ардагер ұстаз болса да 30 сабақ түсіріп қазір YouTube-ке математикадан салып қойды қазір. Оны да қазір біздің ұстаздарымыз пайдаланып отыр. Осындай қоғамға бірлесіп пайдалы еңбек ететін болсақ, онда бір тығырықтан шығамыз деген жақсы деп есептейміз. Рыскүл Жұмажанқызы. Жақсы, мен бүгінгі біздің мынау басқосуымызды мынандай сөзбен аяқтағым келеді. Бауыржан Момышұлының тәртіпке көнбеген ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деген мемлекетіміздің жүргізіп жатқан саясатын қолдап, қашықтан оқуды абыроймен өткізейік дегім келеді. Жақсы. Көп рахмет, қадірлі студия қонақтары, уақыттарын алып студиямызға келгендеріңізге көп рахмет. Әлі де сауалдар бар шығар, ол сауалдарға эфирден тыс жауабын алармыз. Енді қымбат телекөрермендер, біз бүгін жаңа оқу жылына дайынбыз ба атты тақырыпқа ортақ мәмілеге келдік деген ойдамыз. Естеріңізде болсын, мәміле бар жерде мәселе болмайды. Келесі эфирде жүздескенше.